Қаңтар оқиғасы кезінде зардап шеккен бизнесмендерге 8 миллиард 300 миллион теңге өтемақы төленді. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында ұлттық экономика вице-министрі айтты. Тимур Жақсылықов шағын және орта бизнесті дамыту тұжырымдамасын таныстырған еді. Қолдау тапқан құжатқа сай 2030 жылға дейін шағын және орта кәсіптің жалпы ішкі өнімдегі үлесін 40%-ға жеткізу көзделіп отыр. Тікелей байланысқа шыққан тілшімізден толығырақ сұрап білейік. Қайырлы күн, Досжан, тұжырымдаманың экономикалық маңызы қандай? Қайырлы күн, Қонысбек. Маңызы өте зор, өйткені шағын және орта кәсіп экономиканың драйвері. Қазір жалпы ішкі өнімнің 34% осы салаға тиесілі, 3,5 миллион адамды жұмыспен қамтып отыр. Бірақ әрине бұл жеткіліксіз. Сол үшін үкімет президенттің тапсырмасы бойынша кәсіпкерлікті дамытудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасын әзірлеп бүгін бекітті. Құжатқа сай бизнеске қойылатын талаптарды қайта қарау көзделіп отыр. 2022 жылдың екінші жарты жылдығында және 2023 жылы денсаулық сақтау, құрылыс, өнеркәсіп және басқа да салалардағы бизнеске қойылатын талаптарды қайта қарау қамтамасыз етілді. Осылайша, кәсіпкерлік саласындағы міндетті талаптар тізілімі қалыптастырылып, ол бизнес ортаға теріс әсер ететін талаптарға қатысты реттеуші гильотина әдісін қолдануға мүмкіндік береді. Яғни кәсіпкерлерге қойылатын талаптар барынша жеңілдетілмек. Мәселен, әкімшілік кедергілер жойылады, рұқсат беру құжаттары қысқарып, бизнестің есеп қисабын толықтай автоматтандыру және цифрландыру көзделген. Әрі мемлекеттік қолдау, яғни қарапайым заттар экономикасы және бизнестің жол картасы секілді бағдарламалар жалғасады. Мұндай шаралар 2030 жылға дейін экономикалық оң өзгерістер әкелуі тиіс. Яғни шағын және орта кәсіптің жалпы ішкі өнімдегі үлесін 40%-ға, ал осы салада еңбек ететін адамдар санын 5 миллионға жеткізу межесі тұр. Сондай ақ үкіметте қаңтар оқиғасы кезінде 1600-ден астам шағын және орта кәсіптің зардап шеккені айтылды. Оларға келген жалпы шығын 38 миллиард теңге. Әзірге оларға 8 миллиард 300 миллион теңге өтемақы төленді. Қонысбек. Рахмет, тікелей байланысқа шыққан әріптесім Досжан Маратұлы.